Армысыздар, Ақтөбе арнасында апта тынысы. Эфирде мен Нұрболат Қуантайұлы бұл аптаның басты оқиғаларын назарларыңызға ұсынбақпын. Облыстағы білім беру нысандарының 93% аттестаттаудан өтпей қалды. Тексеру кезінде 1000-нан астам кемшілік анықталған. Әкімшіліктің жұмыс істеу процесі нашар, басшылардың басқару қабілеті жеткіліксіз, тіпті мамандар директорлық қызметтен бас тартатын жайттар көп. Саланы жаңартамыз деп түрлі реформа жасады. Нәтиже қашан болады? Білім сапасын арттыру үшін кедергі болып отырған мәселе көп. Шешімі қалай болмақ? Мәслихаттың кезекті сессиясында тағы бір қатар сұрақ көтерілді. Аймақ басшысы өңір жұртшылығы үшін жағымды жаңалықтармен бөлісті. Әріптесім Райгүл Еншібай тыңдап келді. Көрейік. Депутаттар облыстық мәслихаттың кезекті 13 сессиясында бас қосты. Алдымен мәслихат төрағасы былтыр атқарылған жұмыстарды баяндап шықты. Бұған қанағаттанарлық деген баға алды. Кейін депутаттар облыстағы білім саласының жайын талқылады. Алдымен саладағы сапа жыр айтылды. 2023 жылы 871 бақылау шараларын өткізді. Соның ішінде мемлекеттік аттестаттау, тексеріс, профилактикалық бақылау және мониторинг. Ағымдағы жылы департамент тарапынан 57 мектеп 78 балабақшада аттестаттау жүргізген болатын, оның 93%, яғни 125 білім беру ұйымы аттестатталмады. Бұл мекемелерді қызметтері мемлекеттік жалпыға міндетті білім беру стандартының талаптары орындалмай отырғанын білдіреді. Жалпы мемлекеттік аттестаттау барысында мектепке дейінгі және орта білім беру ұйымдарында 1007 кемшіліктер анықталған болатын. Я, білім саласында кемшілік көп, бұған себеп те бар. Біразының материалдық техникалық базасы тозған, құрылысы ескірген, кадр тапшылығы тағы бар. Жыл өткен сайын апатты мектептердің ахуалы қиындап барады. Әлі күнге дейін спорт залы, кітапханасы жоқ білім ошақтары бар. Кейбір мектептердің дене шынықтыру пәні аядай ғана дәлізде өтіп жүр. Бұған жергілікті билік те, білім беру ұйымының әкімшілігі де кінәлі. Мемлекеттік аттестаттау барысында анықталған кемшіліктердің 7.4% жергілікті атқару органдарының құзыретінде болып, материалдық техникалық базаны жетілдірмеуіне байланысты болса, ал қалған 92.6% білім беру ұйымының әкімшілігінің жұмысының жүйесіздігі, басқару деңгейінің төмендігі, мектепшілік бақылаудың тиісті деңгейде жүргізілмеуіне байланысты екендігі болып отыр. Білімнің сапалы болуы мұғалімнің білім дәрежесіне тікелей қатысты. Десек те бақылау кезінде кейбір педагогтердің білім беру құжаттарының сабақ беретін пәніне сәйкес келмеуі анықталған. Тіпті жалған сертификат жасатқан жайттар да жиі кездеседі. Білімнің сапалы болуы тікелей мұғалімге қатысты, оның білім дәрежесіне байланысты. Ал бақылау шаралар барысында білім беру ұйымдары тиісті бейіні бар маманмен қамтылмауы анықталуда. Мемлекеттік аттестаттау және тексеру барысында 75 педагогтың білім туралы құжатты беретін пәніне сәйкес келмегені анықталып отыр. Сонымен қатар ұлттық білім беру деректер қорына сәйкес ұлттық білім беру деректер қоры ресми база болып саналады. Сол бойынша жалпы 321 педагогке қажеттілік бар. Мектепке дейінгі ұйымдарда 288 педагогке қажеттілік туындап отыр. Үш ауысымды мектеп проблемасы да айтылды. Оған қоса кейбір білім ордаларында әлі күнге дейін камера жоқ, болса да істен шыққан немесе қосылмайды. Интернет әлсіз, дабыл нүктесі атымен жоқ, күзет қарастырылмаған. Асханадағы ыстық тамақ беру жайы да көңіл көншітпейді. Су жоқ деп іштегі әжетхананы жауып тастап отырған мектептер де бар. Айта берсең, жырым онымен таусылар емес. Ең өкініштісі, оқушылардың қатысуымен болатын жол көлік оқиғаларының саны артқан. Бұл бағытта келесі жұмыстарды жандандыруда қажет етеді. Жол қозғалысының ережелерін балалар арасында түсіндіру жұмыстарын жандандыру. Айта кететін жайт, мемлекеттік аттестаттау өткізілген мектептердің 41%-ында жолда жүру ережелері міндетті оқу курсын толық игерілмеуі анықталуда. Жол қозғалысы ережелерін сақтау бағытында жүргізушілердің жауапкершілігін күшейту, білім беру ұйымдары басшыларының оқушыларды тасымалдау ережелерінің қатысты талаптарын сақтау, жол белгілерін орнату және жарықтандыру. Алыстан қатынап оқитын оқушылар үшін әлі де автобус қажеттілігі бар. Мұның бәрі сайып келгенде мектептегі басшының басқару қабілетінің әлсіздігі екенін атап өтті. Қазір 70-тей мектепте директор жоқ, орны бос тұр. Департамент басшысы саланың ақсап тұрған жерлерін жіпке тізген дейді. Ал облыстың бас ұстазы өз кезегінде кемшін тұстардың себебін түсіндіріп берді. Бірнеше себептерді атап өтуге рұқсат етіңіз. Біріншіден 1990-2000 жылдары педагогикалық мамандықтар бойынша оқуға түсу жеңіл, мемлекеттік гранттың балы басқа мамандықтарға қарағанда төмен болды. Екіншіден сырттай оқу формасы сапаның төмендеуіне әкеп соқты. Бейіні жағынан педагогикалық емес институт, университеттер педагог мамандықтар бойынша лицензиялық мамандар даярлады. Жалақы аз болған соң педагогикалық мамандығы бар азаматтар басқа салаларға
жұмысқа орналасты. Ауылдық аймақтарда маман жетіспеушілігіне байланысты маман емес адамдар пәндерден сабақ берді. Оның үстіне 2015 жылы білім мазмұны жаңартылды, бірақ мамандар ескі жүйе бойынша дайындалды. Бір жүйеден екінші жүйеге көшіп жүргенде білімнің сапасы жөнінде қалды, дейді басқарма басшысы. Олқылықтың орнын толтыру үшін педагогтың мәртебесін көтерді, жалақысын жоғарылатты. Мұғалімдікті сырттай оқытуды доғарды, бірақ бұл жұмыстар нәтижесін әзір бере қоймайды. Алайда бұл реформалардың нақты жемісі 5-7 жылдан соң ғана өз нәтижесін көрсетеді. Қазір балабақшалардың жұмысын жақсарту үшін облыстағы ең үздік 5 мектепке дейінгі ұйым өзгелерге көшбасшы ретінде жол сілтеп келеді. Енді мұндай әдісті мектептерде де қолдану жоспарланған. Облыстың бас ұстазы директорлыққа қызықпаудың да себептері бар екенін айтты. Жалақы аз, жауапкершілік көп, одан да қатардағы педагог болу ыңғайлы. Басқарма басшысы департамент тарапынан айтылған кемшіліктердің бәріне тиесілі жауап берді. Депутаттар тарапынан да сауал көп болды. Білім саласына қатысты екі баяндама тыңдалды, бірақ біреуінен де инновацияға қатысты түк ақпарат естімедім, деді депутат Қайрат Сабыр. Жаңашылдық болмаса бұл саланы қалай дамытпақ? Сондай ақ алғадағы Виктор Пацаев атындағы тарихи мектептің тозған ғимаратына назар аударуды сұрады. Ол жерге, ол жерде мұражай бар. Сонда біздің үш космонавт барды. Россияден келетін космонавттар бар. Мені қарай Пацаев оққан жер. Ол мектебім жағдай өте. Өздеріңіз білесіз, еші салды, күресін ағыватыр. Балдарды қала оқытамыз сол жерде. Бұл, мысал, 32-ші жылда салынған мектеп. Пацаев мектебінің жобасы дайын, расымен де біз оны қаперге аламыз, мәслихатқа ол заявка ретінде түсті. Депутат Марат Қойлыбаев білім беру нысандарындағы тәрбиеге жіті мән беруді атап өтті. Тәрбие салған білім адамзаттың қашауы деген. Біз қазір тәрбиеге қандай көңіл бөліп жатырмыз? Тәрбие жағына қандай көңіл бөліп жатырмыз? Мынау сосын кәмелет жасқа толмаған инспекторлар, солардың тексерістері қалай жүріп жатыр? Өткенде де бір жиынста отырғанда осы сұрақты қойған болатынмын. Енді осыдан кейін қандай жұмыстар атқарылып жатыр? Мына колледждердің, соның ішіндегі колледждердің оқушыларының арасындағы мен кейбір ақпараттар бойынша, енді ол шынымен де тікелей жеткен маған ақпарат бойынша 47-ден бастап осы уақытқа дейін сабаққа келмеген кейбір колледждің студенттері бар екен. Онымен қоса жаңа мектептің оқушыларының арасында қазір тәртіп бақылау қалай жүріп жатыр? Бұл ұсынысты облыс басшысының өзі қабылдап, осы бағытта қолға алынған шаралар туралы айтып өтті. Қойбаев Марат жақсы ұсыныс берді. Тәрбие жөнінде келесі жыл Али апамыздың 100 жылдығы, соған байланысты мен шешім қабылдадым, патриоттық орталық салу, жер белгіленді. Қаламыздың ортасында ескерткіштің арғы бетіндегі ұшқыштар мекемесін теңгерімде, енді қорғаныс министрлігінің теңгерімде, соны қала әкімі қазір айналысып келеді, соған заманауи патриоттық орталық салу. Соған байланысты ол тек қана ғимарат ретінде емес, нақты жастармен жұмыс жасау. Сонымен бірге облыс әкімі өңірде атқарылатын бірқатар ауқымды істер жайын айтып берді. Ол инвестиция тарту, экономиканың дамуына оң әсерін тигізетін жаңа өндіріс орындарын ашу жоспарымен бөлісті. Ал әлеуметтік қолдауға келер болсақ, енді зейнеткерлер де қоғамдық көлікте тегін жүре алады. Асхат Шақаров қала әкіміне тиісті құжатты тез арада реттеуді тапсырды. Әлеуметтік ғимараттар бар, білесіздер. Оның басында мен барлық ғимараттарда, соның ішінде қалада аралап шықтым. Аяла сияқты, тағы да басқа бізде. Содан кейін бұрын екі балабақша, 300 орындық балабақша бізде типтік. Сол кезде басқа мекемелерге берілген. Соны оларға басқа жағдай жасау, басқа ғимараттарда осы екі балабақшаны биылды қаржы бөліп оны іске қосу. Ал білім саласында олқылықтардың орнын толтырып, ескіні жаңарту үшін де жергілікті бюджеттен қаражат бөлінеді. Мұның бәрін жуырда ғана ашылған жобалық кеңсе бақылауын алмақ. Білікті, жан-жақты меңгерген мамандар келді. Жалақысын сол жерде бекіттік. Жобалық офис сосын бәрін бақылайтын болады. Бейне бақылау қояды. Басқа да қоғамдық белсенділермен бірге осы жұмысты атқаратын болады.
Бұдан бөлек, бұл тойланатын шақардың 155 жылдығына қатысты жұмыстар жай сараланды. Қаланың әр тұрғыны мерей тойға өзіндік үлес қосуы тиіс. Райгүл Еншібай, Жанаділ Сағиев, апта тынысы. Бұл облыста 156 мың гектарға егін егіледі. Қазіргі таңда дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Шаруаларға қажетті тұқымның 88% қоймада әзір, ал қалғаны артынша жеткізіледі деп жоспарланған. Егіс жұмыстары басталмай тұрып, шаруалар тұқымды зертханалық тексерістен өткізуі тиіс. Ал тұқымды зертханадан өткізетін орынның сапасы сын көтерме. Техникалар ескірген, маманда тапшы. Оның үстіне жалақының аздығынан мұнда келіп жұмыс істеуге ниеттілер де жоқтың қасы. Қазір кадрдың жоқтығынан тәжірибелі сарапшы мамандар зейнет жасына асса да қызмет етуге мәжбүр. Былтыр аймақта 747 мың гектарға егін егілген, ал биыл одан 10 мың гектарға артық болады деп күтіледі. Оның ішінде 446 мың гектарға дәнді дақыл, 62 мың гектарға майлы дақыл, 237 мың гектарға мал азығы, 11 мың гектарға картоп егілмек. Бүгін күнге бұл көлем толығымен министрліктің, ауыл шаруашылық министрлігімен бөлінді. Шаруашылықтарға дизель-отын жіберу мақсатында екі оператор анықталды. АЗС лидер және батыс жер жауапкершілігі шектеулі серіктестері. Шаруашылықтарға жіберу бағасы 1 литріне 249 теңгені құрайды. Қазіргі кезде көктемгі егін науқанына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Шаруаларға барлығы 49 мың тонны тұқымға жет болса, қазіргі таңда оның 88% әзір. Биыл аймаққа 7200 тонна дизель отыны бөлінді. Бұл 400-ден астам шаруа қожалығына беріледі. Барлық шаруашылықтар тұқымды міндетті түрде экспертизадан өткізу керек. Бүгінгі, яғни бүгінгі тапсырылған жағдай бойынша тұқымдардың 96% кондициялы болып табылады. Облыс бойынша бізде Қазагрекс акционерлік қоғамының филиалы тұқымдарды тексеру жұмыстарымен айналысады. Бұл, яғни бізден бюджет қаражаты есебінен жүргізіледі бұл жұмыстар. Сондықтан да барлық шаруашылықтарына осы егіс жұмыстары алдында тұқымдарды тексеру қажеттігін назарға саламыз. Егіс жұмыстарының алдында шаруалар тұқымды зертханаға апарып, сараптамадан өткізуі тиіс. Ал өңірдегі тұқымды сараптамадан өткізетін жалғыз зертхананың материалдық техникалық базасы әбден ескірген. Сараптама орталығының мамандары аядай ғана бөлмеде отырып, ауқымды жұмыс жүргізуде. Тұқымның жарамдылығын, тазалығын, сапасы мен массасын анықтап, куәлігін бекітіп береді. Мұндай орталық облыс бойынша негізі үшеу, біреуі қалада, қалған екеуі Мәртөк пен Әйтеке би аудандарында орналасқан. Бізде экспортқа бидай жібереміз, технический анализдер жасаймыз, анализ почвы жасаймыз, жердің құнарлығын тексереміз, бидайдың сапасын қараймыз, экспортқа, Қытайға, Өзбекистан экспорт, паспорт жіберіп отырмыз. Оборудованиеміз енді ескі, но бірақ биылғы государственный бюджетқа салынды. Бір тұқымның өзі күзде және қыста тексеріледі. Көбіне бидай, арпа, тары, сұлы, судан шөптеріне зерттеу жүргізіледі. Сараптама қорытындысы 7-10 күн аралығында дайын болады. Аймақта 500-ден астам ауыл шаруашылығы құрылымы болса, оның 140-тайы ғана сараптама орталығымен жұмыс істейді. Жеке қожалықтар көбіне тұқымды шетелден сатып әкелген бойы еге салады дейді. Тексерістен өтпеген тұқымның шығымы ойдағыдай болуы екіталай дейді мамандар. Сондықтан шығынға ұшырамас бұрын екпес бұрын тұқымды тексерістен өткізуге кеңес береді. Содан кейін біздер куәлік жазып береміз. Тұқым жарамды, я жарамсыз деп. Жарамды болса кондициялық туралы тұқым куәлігін жазып береміз. Жарамсыз болса результат анализ жазып береміз. Сондықтан енді көбісіне енді жарамды болады. Биыл енді қуаншылы уақытта енді тұқым аздау болып тұр, бірақ енді алып келеміз деп отыр ғой бәрі. Сатып алған тұқымдарын бәрін алып келіп бізден тексертіп алады. Былтырдың өзінде ылғал мөлшерден асып, тұқым көктеп, біразының жарамдылығы төмендеген, көбі жаңадан тұқым сатып алған. Мамандар өткен жылы 80 мыңдай тонна тұқымды сараптамадан өткізіп, 50 миллион теңгедей пайда түсірген. Бұл алдыңғы жылдармен салыстырғанда 20 миллион теңгеге артық көрсеткіш. Биыл бұл межеден де асырамыз деген жоспар бар. 2024 жылға одан да жоғары көтереміз деген ой бар. Енді қазір рекламация жүргізіп жатырмыз, аудандармен сөйлесіп жатырмыз, аудандағы болып жатқан жиналыстарға қатысып жүрміз. Мен қатысам, заведующийларға қатысам, семинар лаборатория. 500-ден астам ауыл шаруашылық құрылымдары. 500-ден астам. А бізбен жұмыс істейтін 200-де, всего 200, 145-44 адам шаруашылық. Басқалар жұмыс істегісі келмейді. Жаңағы өздері тауып алады да, өздері егіп, сонымен жаңағы
шарватан, егістін несінде заразонус көп болады. Соответственно, карантинный санектар да келеді, соған байланысты. И өздерін ақшаларын өлшерін есептемейді. Табысы жақсы мекеменің әлігінге дейін техникалық базасын жаңарта алмай отырғаны алаңдатады. Жыл соңына деген бірең саран құралдардың жаңа түрі келуі мүмкін деген болжам бар. Оның үстіне мұндағы қызметкерлердің айлығы да мардымсыз. Сондықтан бұл мамандыққа деген қызығушылық та аса жоқ. Жас мамандар тек жастар тәжірибесі бағдарламасы арқылы келіп, уақытша қызмет етіп жүргенін айтады. Жаңғырхан атындағы Батыс Қазақстан аграрлық техникалық университетін бітіріп, күз мезгілінде келген болатынмын осы аграрлық экспертизаға. Қазіргі таңда мен 4 айдан уақыт болды, жұмыс жасап жатырмын жастар практикасы арқылы. Негізінен біз бұл аграрлық экспертизада тұқымды санап, өлшеп, сибумен айналысамыз. Бұндағы жұмыстағы үлкен ағапаларымыз барлығын үйретіп, көрсетіп жатыр. Негізінен жастар практикасы қазіргі таңда бір жыл мерзімдік уақытты алады. Осы бір жыл уақыт аралығында өзіме үлкен тәжірибе жинап, жақсы мамам болам деген ойдамын. Елдегі аграрлық саланы дамытамыз десек, мемлекеттің ауыл шаруашылығы нысандары мен қызметкерлеріне айрықша қамқорлық танытқаны жөн. Айта кетейік, биыл өңірге кең дала бағдарламасы аясында 2,3 миллиард теңге қаражат бөлінді. Бүгінгі күні шаруалар 1,1 миллиард теңгеге өтінім білдірген. Өтінім қабылдау әлі де жалғасып жатыр. Сондай-ақ, өсімдік шаруашылығын субсидиялау мақсатында аймаққа 1,1 миллиард теңге қаржы қарастырылды. Эльмира Көшекбай, Райгүл Еншібай, Азамат Сауханов, апта тынысы. Қымбатты көрермен, баршаңызды алдағы ұлыстың ұлы күні Наурыз мейрамымен құттықтай отырып, апта тынысының бүгінгі шығарылымын аяқтаймыз. Аман болыңыздар, сау болыңыздар.